Енді бізге жанымызда тұрған кірпіш заводының адамдарға әсерін зиян или зиян емес, соның несін түсіндіреді осы жерде. Ал бастай беріңіз. Қандас майдан қойып. Саламатсыздар ма, ауыл тұрғындары? Бүгінгі тыңдаудың тақырыбы, қоғамдық тыңдаудың тақырыбы ИП кірпіш зауытының рұқсат етілген шығындылары мен нормативтері, қоршаған ортаны қорғау іс-шаралар жоспары, қалдықтарды басқару бағдарламасы және өндірістік экологиялық бақылау бағдарламасы жобасы бойынша қоғамдық тыңдау өткізіп жатырмыз. Бұл талқылауда ұсынылатын жобаларының қысқаша сипаттамасын айтып кетейік. Бүгінгі қоғамдық тыңдаудың төрағасын Асқар Орманбекұлы. Қоғамдық тыңдаудың хатшысы Ирина Изюминкова. ИП Ирина разработчик. Қосшығыр ауылдық округінің әкімінің аппаратының міндетін атқарушы әкімі. Әкімнің міндетін атқарушы. Талқылаудағы ұсынылған жобалардың қысқаша сипаттамасымен таныс болыңыздар. Қызылорда қаласы Қосшығыр ауылы, Досан ауылы, Досан Елеусінов көшесі номері 20-шы ада орналасқан басқару бағдарламасы. Қоршаған ортаны қорғау жөніндегі 2025-34 жылдарға арналған іс-шаралар жоспарымен таныс боласыздар. Қоғамдық тыңдауларды өткізу негізінде қоршаған ортаға әсері мемлекеттік бақылауды жүзеге асыру кезінде қоғамдық тыңдаулар өткізу міндетті болып табылады. Мемлекеттік экологиялық сараптаманың ашықтығы және қоғамда қоршаған ортаны қорғау және табиғи ресурстарды пайдалану мәселелері бойынша шешім қабылдауға қатысты қоғамдық тыңдау арқылы қамтамасыз етіледі. ИП кирпичный завод кірпіш цехының күйдірілген кірпіш өндірісі қызметінің қоршаған ортаға әсер ету деңгейін анықтау және 2025-34 жылдардағы арналған эмиссияларға рұқсат алу мақсатында рұқсат етілген шығындар норматив жобаларын әзірлеуге қажеттілігін туындады. Жобада Қызылорда қаласы Қосшығыр ауылы, Досан ауылы, Досан Елеусінов көшесі номері 20-шы А жезқазған тас жолының бойында орналасқан кірпіш цехының шығындыларын көздерінің атмосфералық ауаның зиянды заттармен ластану деңгейін бағалау және рұқсат етілген эмиссиялық нормалары бойынша ұсыныстар беріледі. 2024 жылы ИП кирпичный завод санитарлық қорғау аймағын қысқарту негіздемесі жобасын әзірлеп, 2025 жылы 21 қаңтарда санитарлық эпидемиологиялық қорытындысын алды. Өндірілген кірпіштің жоспарлы көлемі маусымда 1 миллион тоннадан аз. Жұмыс уақыты күніне 8 сағат, жылына 150 күн. Қызмет көрсетуші персоналының штаттық саны 15 адам. Кірпіш өндіруге арналған балшық шарт негізінде қатысушы тараптардан сатып алынады. Шеберхана аумағында мыналар орналасқан: сазға арналған платформа, дизельдік отын сақтайтын резервуар, дәнекерлеу посты, кірпіш құю экологиялық желісінің учаскесі, кірпіш күйдіру алаңы, табиғи жолмен кірпішті кептіру алаңы, дайын өнім қоймасы, ақаулар мен қалдықтарды сақтауға арналған алаң, қызметкерлердің тамақтану мен демалысына арналған үй-жайлар және сыртқы дәретхана.
Бұл ауданда кірпіш өндіру кешеніне қажетті барлық инфрақұрылым бар. Біріншіден, бұл инженерлік қолдау. Электр энергиясы қолданыстағы электр желісі арқылы беріледі. Жылумен қамтамасыз ету жұмыстары жылдың жыл мезгілінде жүзеге асырылады. Сондықтан жылу энергиясы қажет емес. Сумен жабдықтау және ағынды суларды бұру. Кәсіпорын аумағында технологиялық және тұрмыстық қажеттіліктер үшін білезік су сорғыш орнатылды. Жұмыс істейтін персоналдың өмір сүру кезеңінде тұрмыстық сипаттағы ағынды сулар пайда болады. Тұрмыстық сарқынды сулар септикке құйылады. Содан кейін мамандандырылған кәсіпорынмен келісімшарт негізінде сорылып шығарылады. Кірпіш өндіру нәтижесінде өндірістік ағынды сулар түзілмейді. Компанияның балансында көлік құралдары жоқ. Көлік жыл сайын жалға беріліп отырады. Кәсіпорын орналасқан аумақта демалыс орындары, ерекше қорғалатын табиғи аумақтар, мұражайлар, археологиялық, тарихи және мәдениет ескерткіштері жоқ. Кәсіпорын жақын орналасқан елді мекендермен Досан ауылы оңтүстік батыс жағында 0,2 км, батыс жағында 0,37 км арақашықтықта шектеседі. Санитарлық қорғау аймағы аумағының шығыс жағында ғимаратты күтіп ұстау мақсатымен гараж, қорап ғимараттар тұр. Қалған аумақтар негізінде игерілмейді. Соңғы уақытта 2-3 жылдан бері ол егістік алқаптары егілмеген бұл жерде. Кірпіш цехының ластаушы заттарды шығаратын шеткі көзден Досан ауылындағы жақын жердегі тұрғын үйге дейінгі қашықтық шамамен 231 метр. Ал тұрғын үй кірпіш цехы аумағында 200 метр, 42 сантиметрдей қашықтықта орналасқан. Санитарлық қорғау аймағы көрсетілген кірпіш заводының орналасу аймағының шолу картасы. Ластаушы заттардың шығындылары төмендеу нәтижесінде атмосфералық ауаны ластаудың 7 стационарлық көзі бар. Оның ішінде бір ұйымдасқан, 6 ұйымдаспаған көз бар. Атмосфераға шығындылар нормативтері белгіленген ластаушы заттардың тізбегі, темір оксидтері, марганец және оның қосылыстары, азот диоксиді, азот оксиді, көміртек оксиді, фтордың газ тәрізді қосылыстары. Құрамында кремний диоксиді бар, биорганикалық шаң бар. Қалдықтарды басқару бағдарламасы бойынша кәсіпорынның шаруашылық қызметінің нәтижесінде өндірістік қалдықтардың келесі түрлері түзіледі. Аралас коммуналдық қалдықтар, дәнекерлеу қалдықтары. Кәсіпорынның шаруашылық қызметінің нәтижесінде түзілетін қатты жұмыстық қалдықтар, дәнекерлеу жұмыстары кезінде дәнекерлеу электродының шлактары түзіледі. Қалдықтар арнайы бөлінген жерлерде жиналады және сақталады. Олар аумақта Қазақстан Республикасының экологиялық кодексінде белгіленген мерзімде сақталады және келісім бойынша мамандандырылған ұйымға беріледі. Кәсіпорын аумағында қалдықтарды орналастыру жоспарда жоқ. Тұрмыстық қатты қалдықтарды жиналуына қарай мамандандырылған ұйыммен келісімге сәйкес айына бір рет қатты тұрмыстық қалдықтарды полигоннан тасымалданады. Дәнекерлеу қалдықтары кәдеге жарату келісімі бойынша беріледі. Қалдықтарды сақталу мерзімі 6 айдан аспайды. Өндірістік экологиялық бақылау. Стационарлық эмиссия көздерінің саны жалпы бірлік 7 бірлік бар. Оның ішінде ұйымдастырылған бір бірлік бар. Ұйымдастырылған тазарту құралдарымен жабдықталмаған, оның ішінде біреу бақылау аспаптық өлшеулер арқылы жүзеге асырылған көздер саны 1, есептеу әдісімен мониторинг жүргізілетін ұйымдастырылған көздер саны 6. 2025 жыл 2034 жылдарға арналған қоршаған ортаны қорғау
іс-шаралар жоспары. Зиянды заттардың шығындылары мен ауаның сапасынан мониторинг жасау, тұрғын үй мен санитарлық қорғау аумағының шекарасында өлшемдер жүргізу, кәсіпорын аумағында өндірістік қалдықтарды ұзақ сақтауға қоспағанда айналаны жүйелі түрде тазалау, аумақты абаттандыру, кәсіпорын аумағында және санитарлық қорғау аймағына шекараларына ағаштар мен бұталар отырғызу, өндіріс және тұтыну қалдықтарын шығару жөніндегі мамандандырылған ұйыммен келісім. Әділет нормативтік құқықтық акт, бірыңғай нотариалдық ақпараттық жүйе мен жүйе дерек көздерінен табиғатты қорғау заңнамасымен зерделеу. Назарларыңызға рахмет. Сұрақтарыңыз болса? Мен қазақ тілін түсінікті бір ауыз сөзбен келтірсе түсінікті бола ма? Жаттабаған біз оқу немене иіс құтат біз бар ғой, оның қысқасы. Ол иісті кім жауап береді? Қандай иіс? Смотрите. Сізге бөлім қойыңыз жерде келген кезде. Нет, а у вас это пример на чем? На газу. Это с 19-го года у нас газ. И у него тоже, да? Наверное. Я разработчик проекта, я сейчас вам покажу цифры наглядно по тому количеству, какое производится кирпича, какой выброс выходит, какой отход выходит. Все это вам покажу и расскажу, что дальше делается, как по закону, когда человек начинает работать, что он делает для того, чтобы предостеречь общественность от загрязнения, то есть от вреда, да? Вред по-любому есть, но есть такой вред, который риски на здоровье, а есть, ну, вот Шам, допустим, вчера как было, мы сюда заезжали, мы приехали с Шымкента, мы разработчики с Шымкента, мы вчера заезжали, такая пыль была, ну, то есть, это тоже вредно, но здесь я все на цифрах вам покажу, потом у вас будут вопросы, вы будете задавать. Начинайте, пожалуйста, представители. Смотрите, для чего это собрание? Для того, чтобы вы высказали свое. Я эколог по профессии. Но здесь я все на цифрах вам покажу. Потом у вас будут вопросы, вы будете задавать. Начинайте, пожалуйста. Газ бар, ауылда бәрімізде газ бар. Неге біздің үйімізде иіс шықпайды? Көмір жағатын дәнекер бар, ар жағында Адилия бар, оның ар жағында Симба бар. Үш зауыт бар. Бізге жер береді ғой, жезқазған жақта жер береді. Үш зауыт бар. Бірақ бірден білесің, бәрі бастарына, ойда қайтып. Ендеше былай істейік онда. Ертең көмірдің иісі келген кезде біздің зауытқа келіңіз. Ойсын зауытқа бармайды ғой, бармайтын болғасын Көз жеткізу үшін да, көз жеткізу үшін. Подключиться. Мен енді ар жағынан келіп жатқан зауыттың иісіне мен жауап бере алмаймын ғой. Көмірдің иісіне. Біз ол иісті танимыз да. Ол жұмыс неше тұрып Ол біз бар кезде де ар жақтан келіп жатқан көмірдің иісі ғой ол. Енді да енді біз Мен басқа жерде ғой. Иә, енді басқа жерде тұрсыз. Бастаған ең басталды ғой. Ол болса, мен шамал қалған уақытымызда шамал дұрыстап жұмыс Ана біздің 2030-ға дейінгі рұқсат қағазымызды біз акмен жасап тастадық. Оны тексертсеңіздер де біздің үй жаққа тұрмайсыз ғой, сіз бұлауда тұрмайсыз, тұрасыз ба? мен өзім осы жерде 24 сағат кіріп тастап 24 сағат тұрмай ақ қойыңызшы, біз үйге тұрыңызшы екен. Просто иіс шыққан кезде шақырайық сізге, ит асайын айтып отыр ғой. Қонақжай ішіне сіз де келіңіз. Келіп көріңізші, просто терезе ашыламыз ба, біз ашамаймыз ба? Сіздер өзіңіздер машинаға мініп аласыздар, кетесіздер. Абайдың өзі иіс бармайтын шығар, мен кеше кімдер аяғында айқадым. Абайға саған иіс бармайтын шығар, бізге келеді ғой. Мен сол үшін сізге айтып, пожалуйста, істей беріңізші, 100 километр ары кетіп қалыңыз. Мен еш жағында жоқпын, мен абайда тұрамын, маған иісі келмейді. Сондықтан біз компромисске барайық. Енді біріншіден мына экологиялық зерттеу несін бізге документін әкеліп тұр, зиянсыз болады дейді, бірақ шығады дейді. Ол бір. Екіншіден, мына бауырым айтып тұрғаны, көмір жағып жатқан жоқпын деді. Оны анықтау оп-оңай. Жаққа бір түтін шыққан күн жанына барады, қонжаққа. Екі, сосын қорғау аймағы тұр, рұқсаттар бар, үкімет те ақымақ емес, біз де, сіз де ақымақ емеспіз. Бірақ сіздерге иіс келіп тұр, ол факті.
бұл факт қой келіп тұр. Сондықтан әйтпесе неміз бар қасында немеспіз ғой. Иә, сондықтан енді осында бір шешейік. Сіздің лично өзім машинасымен алып барған машинам бар. Сондай сияқты біз бір-бірімен шатаспайық, бұл мәселе шешілмейді. Бұл жігіттер адамды жұмысқа қабылдап жатыр, жұмыс істеп жатыр, ол халыққа өзі пайда тауып жатыр. Плюс бізге көмектесіп жүр. Қаншама жағдайларда осы жігіттер осындай кәсіпкерлердің арқасында біз кеше басқа жұмыс ұйымдастырып осылар жұмыс жатыр. Мен бірақ соны берді деп айтқан жоқпын. Бірақ жаңағыдай анықтайық. Біз жоқ деп жаңағы дым білмейтін адам несіне кірмейді да, ол жоқ көмек болмайды. Өлшемін қарайық, жұмысын көрейік. Алмасбек деген бала бар ғой, сол біледі біз. Көмір жағамыз ба, газ жағамыз ба? Біз соны көрейік, шынымен де. Дұрыс, хорошо, нет, сол кездің өзінде экологияға арыз жазылған кезде не деп жазылды? Газбен пайдалана берсін. Біз қарсылығымыз жоқ газбен пайдаланғанға. Мен лично мен ешқандай қарсылығымыз жоқ. Просто бұл кісілердің айтқысы келіп отқаны көмір болмасын, болды. Басқа ешкімнен ала алмай жүрген ақысы жоқ, я бір қастандығы жоқ. Просто біздің айтқымыз келіп отқаны, бұл кісілер қазір возьмут там наши подписи, там мы сейчас распишем, что мы не против, пусть работает человек, лично мне это не мешает. Самое главное, чтобы не пользовались углем, это первое. Ертеңде мына жағдайда, допустим, сейчас біз бәріміз рұқсатты береміз, оған сөз жоқ. Просто ертең, что рұқсатты алып алып, газбен пайдаланып, көмір пайдаланбаса деген әңгіме бұл жерде. Болды. Мына жерде 15 үйге, мысалы, біз газ кіргізіп кеттік. Сол қашан газ кірді осы үйлерге? 19-да болды бізге? Біз 19-да сұраңыздар. Олар бір жыл үйлеріне қоса алмай отырды, бір жыл ма? Жоқ, әлбей, мен айтайын. Мына Айнаш екеуміз көрші тұрамыз мына жерде. Ол рас көмірдің иісі келеді. Мына далаға шықсам, далада осветитель бар емес па? Не? Жарық освещение. Иә. Сол деген көп көмір тұтар ғой дейді. Мына екеуміз бір-бірімізге ана көрсек шықсайдық, иісі келеді. Өлді ғой біз деген. Оны суретті көрді. біз көмір жақпаймыз апай. Көзіміз ашық азаматпыз. Көмірді жағып жатқан жерге алып тастасақ, газ жағып, түнде деп жағылмайды деп ойлаймын. Өйткені бұл завод, бұл не емес, кішкентай мынадай пеш емес. Давай көрейік мұнымыз. Мүмкін шынымен де ар жағында бір емес бірнеше завод бар. Ал бізде жел жақсы, оны өздеріңіз жақсы білесіздер. Ана жақтағы мына жаққа келеді. Мына біздің абайда қазір ана экологияда келіп тексеріп қазір бақылауда күштіктің жаққан түтіні қазір ауылға алып келіп жатыр. Оған келіп жатыр оған. Сол сияқты жел тез айдап келіп жатыр да. Ол енді бұл жігітке де зиян тимесін, бұл жігіттің бізге зиян тимесін, осы жерде бір ортақ келісімге келейік. Уақыт береміз ба? Ой, жоқ демесе. Жоқ, басқа мәселе бұл жерде ондай жоқ деп ешкім айтып жатқан жоқ. Во-первых, біз алдында көмірдің иісі шығып жатыр деп қайта айтылып жатыр. Әлгінің өзі ауылдың чатында бар. Көмірдің иісі шығып жатыр деп анау айтады, мынау айтады. Біздің айтқымыз келіп отқан, бұл кісілердің айтқысы келіп отқан, мүлдем жұмыс істемесін, мүлдем жабылсын деген әңгіме болып отқан жоқ. Просто көмір пайдаланбасын деген әңгіме. Болды, газды бұл кісілер айтты ғой. Тұратыңызшы, былтыр емес, алдыңғы жылы осы экологияға